Құрметті Сәтбаев қаласының тұрғындары мен қонақтары, бүгінгі брифингтің басқы тақырыбы алдымызда келе жатқан мұсылмандарымыздың мерекесі, Құрбан айт мерекесі. Соған байланысты қандай дайындық шаралар өту керек, қандай іс-шараларды орындауымыз керек, қандай талаптар орындалу керек. Осы тақырыпта бірінші қаламыздың бас имамының орынбасарына сөз беріп, онан әрі қарай әрқайсымыз өз құзыретіміздегі талаптарды таныстырамыз. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, құрметті ағайындар, туған туыстар, қадірменді жамағат. Алдымызда келе жатқан Құрбан айт мейрамы баршамызға құтты болсын. Шаңырақтарымызға тек қана береке алып келсін. Шалар құрбандықтарымызды Алла тағала қабыл етсін. Алла қаласа биылғы Құрбан айттың бірінші күні 20 шілде күніне тура келіп тұр. Еліміздегі карантинге байланысты, індеттің таралуына байланысты биылғы жылы да Құрбан айт мейрамын біздер өкінішке орай онлайн форматта өткізуге мұқтаж болып тұрмыз. Тура осы кезде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұйымдастыруменен Құрбан 2021 KZ сайты кешеден бері іске қосылған болатын. Сайттың негізгі мақсаты карантиндік кезде еліміздегі осы құрбан шалу рәсімін қатаң санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып, елімізде осы құрбандық шалу рәсімін өткізу. Құрбан 2021 KZ сайтына әрбір адам құрбандық шалғысы келген өтініш бере алады. Әрбір өтініш беруші осы сайтқа кіргеннен кейін әр өзіне керек өңірді таңдап, мысалы үшін Қарағанды облысын таңдап, өзінің соятын не ірі қара мал, не қойды белгілеп, өзінің ат жөніменен байланыс нөмірлерін жаза алады. Сол арқылы кері байланыспенен құрбандық шалынғаннан кейін видеоменен есеп беріледі. Және де бұл құрбандық шалу рәсімінің онлайн түрде өтуінің бір ерекшелігі, бұл құрбандық шалған малдың толықтай еті мұқтаж отбасыларға таратылады. Және де бұл тарату рәсімін мешіт жамағаты және еріктілер жүзеге асырады. Құрметті ағайындар, биылғы карантинге байланысты, еліміздегі ахуалға байланысты мешітімізде Құрбан айт намазы оқылмайтынын өкінішке орай сіздерге жеткізуіме тура келіп тұр. Және де баршаларыңызды еліміздің амандығы үшін, індеттің тарқауына себепкер болмас үшін әрқайсымыз отбасыларымызбенен үйде, өз шаңырақтарымызда осы мейрамды өткізгеніміз абзал. Құрметті тұрғындар, барлықтарыңызға белгілі, бүгінгі күнде коронавирустық инфекцияның тіркелуі қатты үлкен белең алып келе жатыр. Сондықтан да осы аурудың одан әрі таралмау мақсатында, жаңағы имамның орынбасары айтқандай, бәрімізге сақтық шараларын 100% орындап, әркім өз отбасын және қоршаған ортасын, туған туысын аман сақтау үшін тығыз қарым-қатынаста болмауды қамтамасыз ету керек. Осыған байланысты Қарағанды облысы тұрғындар арасында КВИ-дің одан әрі таралмауына жол бермеу мақсатында Құрбан айт мерекесін тойлау кезінде Қарағанды облысының бас санитарлық мемлекеттік дәрігерінің нөмірі 24-ші қаулысы қабылданғанын және оның талаптарын орындаудың бәрімізге міндеттелетіндігін атап өткім келеді. Және де бұл қаулы бүгінгі күннен бастап күшіне еніп тұр. Сондықтан бүгінгі күнде меншік нысанына қарамастан барлық ұйымдарда, сондай-ақ жеке меншік үйлер менен медреселер, бізде әрине медресе жоқ, бірақ облыс көлемінде болғандықтан осы талапқа сай аталып отыр. Көп жиналатын іс-шаралар өткізуге болмайды және оған тыйым салынады. Малды союды және өткізу ветеринариялық қызметтің ресми ветеринарлық санитарлық қорытындысын алған сою пункттері менен
алаңдарында ғана жүргізіледі. Біздің қала бойынша бүгінгі күнде 2 осындай бекет бар. Сол жерлерде арнайы талаптарды орындай отырып, сақтау союға рұқсат беріледі. Онан кейінгі осы малды автокөліктерде немесе меншік үй иеліктерінде өткізуге, не болмаса оны сол жерлерден сатып алуға болмайды. Тек қана арнайы бекітілген орыннан ғана алып, талап бойынша ғана орындау міндеттеледі. Бүкіл облыстық және Сәтпаев қаласындағы осы бекеттерде күшейтілген режимде ветеринарлық, санитарлық талаптар сақталуы тиіс. Және осы бақылаудың барлығын ветеринарлық бөлімдердің мамандарына жүктеледі. Әрбір сойылған малдың сапасы, оның ветеринарлық талапты сақталуы осы ветнадзордың құзыретіне жатады, арнайы зертханалық тексерістен өткізіліп отыруы тиіс. Енді Құрбан айттың шалу, мал сою тәртібін жаңа жоғарыда атап өтті. Осы тәртіпті онлайн режимде орындасақ, біз мүмкіндігінше тығыз қарым-қатынасты болудан алшақтаймыз, және осы режимнің сақталуын қамтамасыз етеміз. Және небір кісілердің созылмалы ауруға шалдықпауына әкелуіне көмек беріледі. Және де осы режимді сақтаған жағдайда біз аурудың алдын ала аламыз. Біз осы бүгінгі шейін тіркелген ауруды осы көлемдегені сақтап, одан әрі ұлғайып кетуіне жол бермеуіміз керек. Әркім өз денсаулығы үшін осы мереке күндері ат салысуға шақырамын. Құрметті Сәтпаев қаласының тұрғындары мен қала тұрғындары, мына келе жатқан үлкен мерекеміз, Құрбан айт мерекесі құтты болсын. Осы Құрбан айтқа байланысты сырттан келетін малдар міндетті түрде ветеринариялық анықтамамен келеді. Ветеринариялық анықтама форма нөмір 1 деп айтылады. Ол форма нөмір 1-де малдың шыққан жағы, баратын жағы сол жерде көрсетіледі. Бұл жөнінде ішкі істер бөлімімен жол бойында рейдтер ұйымдастырылады. Келген малдар арнаулы ветеринариялық мал сою бекеттерінде сойылады. Сәтпаев қаласы бойынша 2 мал сою бекеті орналасқан тұғын. Енді малдарды көшелерде, биік үй жайлардың араларында, қастарында союға қатаң тыйым салынады. Бұл ветеринариялық мал сою алаңда пункттерінде ветеринариялық мамандар жұмыс істейді. Сонымен қатар жылжымалы лаборатория болады. Сойылған еттерді арнаулы тексеру үшін. Осыны сіздердің естеріңізге саламын. Құрметті Сәтпаев қаласының тұрғындары мен қонақтары, мен патрульдік полиция взводының командирі Смолов Қайрат Тұрғалыұлы. Сіздерге ескертетін алдағы Құрбан айт мерекесі құтты болсын. Сәтпаев қаласында 2 мал жайы бар. Оның ішінде Әли мал жайында мал сатуға рұқсат беріледі. Ұлытау көшесіндегі мал жай, ол жаққа мал сатуға тыйым салынады. Себебі жолға дейін шығып кетіп, жол қауіпсіздігін сақтау үшін біз Әли мал базарына ауыстырылды. Сонымен қатар этаж үй аулаларында мал союға тыйым салынады. Сойылып анықталған жағдайда әкімшілік хаттама толтырылады. Сол себептен ескертіледі.